Мынандай ретро-көліктері 20 шақты қазақ киносына түскен коллекционер Мерхан Кәрібаев енді осы байлығынан айырылып қалуы мүмкін. Азамат 30 шақты жәдігер тұлпарымды қайда сақтаймын деп бас қатыруда. Тіпті елбасы мінген алғашқы көлікте осы кісінің сатып алған үйінің ауласында тұр. Бірақ көне көліктеріңізбен қосып өзіңіз де бұл жерден көшіп кетіңіз деп қоқан лоқы көрсететіндер көбейіпті. 20 жылдан бері көне көліктерді қайта жөндеуден өткізіп, оны фильмдерге түсіріп, қазақ киноиндустриясының дамуына атсалысып жүрген өнер жанашыры Мерхан Кәрібаевтың бір жылдан бері үйінен де, кәсібінен де береке кеткен. Бұған дейін ретро тұлпарларды ақылы тұраққа қойып келген ол, Алматының іргесіндегі Абай ауылынан 10 жүздік жер телімі бар үй сатып алып, ақысын бөліп төлеуге үй иесімен келіседі. Алайда мойындағы берешегінен тезірек құтылып, әрі жаңа фильмдерге қажетті көліктерді қайта қалпына келтіру үшін жеңілдетілген пайызбен несие береміз деп сендірген жеке компанияның арбауына түсіп қалады. Өйткені үй иесіне баспананы әуелі өзінің атына аударуды емес, 13 миллион 200 мың теңге кредит береміз деген осы компанияға кепілге қоюын өзі сұрапты. Через нотариус мен просьбамен хозяйкасына прямой соларға оформ еттік. Олардан енді документтерін бәрін беріп тұрғаннан кейін, маған тариф, график жазып көндіргеннен кейін мен сеніп оформить жердім. А бірақтан олар 25 октябрьде маған ақша құямыз деген, ақша құйылған жоқ. Ақыры қолына компания ешқандай ақша ұстатпаған соң әупірімдеп үйдің ақысын өзі толық төлеп бітіпті. Баспананың бастапқы иесі енді бұл үй арестте тұр дейді. Екі сот процесі өтті. Сол центр социального жилья ұжымынан ешқандай адамдар келіп, ақша бермегендерін үйді аударып алып, қазір енді оның алданған көп-көп адамдарға алданған соларға арест қойылып, соларға торықтан сатылып кететін айтпай жатыр. Бұл компанияның арбауына Мерхан Кәрібаев секілді 100 шақты адам түскен. Сотқа шағым көбейіп, компания құрылтайшысы Әділ Мамутов заңсыз әрекет үшін сотталып кетіпті. Ал компания меншігінде кепілде тұрған дүние мүлік аукцион арқылы сатылсын деген соттың шешімі шыққан. Осылайша зардап шеккендердің шығыны өтелмек болған екен. Бірақ бұл тізімге Мерхан Кәрібаев ілікпей қалыпты. Дәл осы көлік Қажымұқан фильмінде де түсірілген екен. Апай сөз палуан 3,5 тонналық темір тұлпарда өз қолымен көтеріп алған. Көліктің өзі ескі болғанымен, оның жүрісі жаңа темір тұлпарлардан кем түспейді. Мамандар бұл темір тұлпармен әлі де бір ғасыр уақыт жол талғамай жүруге болады дейді. Мерхан Кәрібаев енді Алматыдағы Медеу аудандық сотына бұл істің нүктесін қойып берсін деп арыз түсірген. Ал коллекциясын бұл жер телімінен шығаруға тура келсе, металл өткізетін жерге апарудан басқа амалым жоқ дейді. Әйгерім Ердәулет, Влад Шишко, Информбюро, Алматы.